Құрметті ағайын, туыс, құда, жекжат бауырлар, әпке, жезделер, нағашы жиен, бөлелер, дос жарандар, көршілер, әріптестер. Сіздерді ұлымыз Алинұрдың сүндет тойына арналған мерекелік дастарханымыздың берекелі қонағы болуға шақырамыз. Той салтанаты 23 тамыз 2023 жылы сағат 19:00-де басталады. Мекен жайымыз: Сарыкемер ауылы, Орынқұлов көшесі 93, Шыңғыс мейрамханасы. Той иелері: ата апасы Ерназар, Әуес, әке анасы Данияр, Айнұр. Той төресі Сүндет той. Аттың жалын тартып мінді ұлымыз, үлгі болсын мұсылмандық жолымыз. Ортақ болып қуанышқа бізбенен, сүндет тойдың сый қонағы болыңыз.